Ресейдің мемлекеттік думасының депутаты Владимир Жириновский өз сөзіне жауап беру тиіс, немесе ол үшін Ресей билігі ресми түрде түсініктеме бергендер жөн. Бүгін сыртқы істер министрлігі осындай талаппен ресми нота дайындап, және оны Ресейге жолдайдықтарын жеткізді. Кеше Россия 24 телеарнасының тікелей эфирінде Владимир Жириновский Орталық Азия мемлекеттерін, соның ішінде Қазақстанды Ресей құрамына кіргізу туралы мәлімдеме жасаған болатын. Осыған орай бүгін Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі былай деп мәлімдеді. Біз осыған дейін бірнеше рет мәлімдегендей, Қазақстанның егемендігі, тәуелсіздігі мен территориялық тұтастығына қол сұғуға жол берілмейді, және мұндай әрекеттер Қазақстанның мемлекеттік органдары тарапынан қатаң түрде жауап алатын болады. Осыған орай, біз Ресей Федерациясының сыртқы істер министрлігі атына ресми нота әзірледік. Онда біз ресейлік тарапты Қазақстан мен Ресей арасында қалыптасқан одақтастық рух пен стратегиялық әріптестік қарым-қатынасына Жириновский мырзаның сөздері қаншалықты сәйкес келетініне ресми баға беруін сұрадық.